Иңізге игілік балы телеқараушылар, эфирде қарашайшы кештелі радиокомпаниядың ноғай бөлігі, студияда Фариде Зарманбетова соңы хабарларды береміз. Қарашай Шеркеш Республикадың башысының бұйрығыман әскер операциясында қатнасатан әскершілерге ем Луганск Республикасына үш мәшін ағаш еберілді. Ноғай районының Икон Халқ ауылында Сабантой байрамы озды. Қырқ кейік айының бірінен алып бесіне дейін білім деп аталған федералық марафон өз құлығын бардырды. Қарашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Тимрезовтың бұйрығымен әскер операциясында қатынасатан әскершілерге ем Луганск Республикасына үш мәшін ағаш еберілді. Бұл ел көмікті Единая Россия партиясы ұйғынлама ой тоқтас алды. Саваплы іске Қарашай Шеркеш Республикадың табиат ем экология министрасы ағашпан көліклерді МЧС-тің құлықшылары алып бардылар. Айтпа, Қарашай Шеркеш Республикасы, ЛНР, МДНР республиканың яшаушыларына, ембізім әскершілерге азық тамақ, емек, түрлі дарманлар яқтан дайымды гуманитарлық ярдамды етеді. 42 айының бірінен алып бесіне дейін білім деген аталған федералық марафон өз құлығын бардырды. Яңы икон білімлендіру майданларында қызықлы лекцияларымен, белгілі оқытушыларымен, өкімет әрекетшілерімен, епшілерімен, әлімлерімен таныспа амал болды. Хабарлайды Рабиат Кокова. Білім деген федералық марафонды республикадың яс несіліне деп, білім отанларының бірісінде ортақ трансляция кепте үғынладылар. Лекциялар тыңламаға аямадыр адам елді. Россиядың пресс-секретарі Дмитрий Песков Россия ямағатшылығын ярықландырушы марафонның бірінші күнінде қатынасты. Ол сөз бен инандыру, сөз күші деген тема бойынша сөйледі. Они делятся своим опытом с нами. Бүгін олар бізбен өз сұлыпларымын бөлістілер. Тура елға салып маслағатлар берділер. Наша страна, Россия, это огромная страна возможностей, где мы можем также проявить себя и свои инициативы, и свои таланты. Білім сандығын толтырмаға бір заманда да кеш тұл. Артын сыра олзаттың икон пайдасы бар. Тек алған білімінді құлланып та білмеге тиісті. Главная цель вот таких мероприятий, этого марафона, акции просветительской, это безвозмездная передача знаний подрастающему поколению. Мұндай амалламалардың бас есабы яс несілді ярықландыру, білімді арқадан арқаға беру. В этом марафоне, в этой акции, но и очень важно то, что наши спикеры, уважаемые люди Карачаевской республики, согласились с удовольствием поделиться своими знаниями. Илғанлардың алдында саулай ара 200-ден артық белгілі адемлер сөйледілер. Олардың арасында үкімет әрекетшілері, епшілер, әлімлер, маданият тармағының құлықшылары. Илғанлар спектакль қарамады үлгірділер. Ақылды қайыр айтаған базласыларда да қатынастылар. Рабиат Кокова, Альбина Ламкова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Ноғай районының Икон Халқ ауылында Сабантой байрамы озды. Амаламады Ноғай ел федералық маданият автономиясы Ноғай районының демеуімен атқарған. Сабантойдан Рабиат Кокавадың репортажы. Мыңлаған иллардың бойында белгіленіп келетаған Сабантой байрам, язлық ем яс шақлардың, байлықтың ем берекеттің, ырысқыдың белгісі болған. Адеттегінше Сабантойды қырға сабан айдама шығаяқтан алдын, еті ауылдың қыралы ейіліп, ұлы той етіп атқарғанлар. Бұл ел болса байрамды оңы сүйуға бағысладылар. Бұрында Сабантойда ауылдың сақаман әдемлері ейіліп, кеңесіп, ұйғынла ұсты бардырғанлар. Бұнлерде сол ұсты халықтың шынты патриотлары үргістеділер. Бұл байрамды Ноғай ел федералық маданият автономиясы Ноғай районының қолдауымен ұйғынладылар. Амаллама Қарашай Шеркеш автоном областының түзілуінің 100 жылдық мерекесіне ем Ноғай районының 15 жылдығына бағысланды. Солды да байрамды Россиядың, Қарашай Шеркеш республикадың ем Ноғай халықтың гимнлерімен аштылар. Позвольте мне от имени
Республикадың башысының, правительствосының әм өз атымнан мен сізің барыңызды Сабантой байрамыман алғыслаймын. Юртымыздың 100 йылығын байрамшылауды біз әлі қантар айының 12-сінде басылағамыз. Республикамыз көп мүлетлі регионлардың арасында 2-ші орында. Әм бізім ең икон байлығымыз. Халқылар ара татымлық әм дослық. Ноғай районы болса, 15 ел артта еңіл болмаған әлілерді түзілген. Кенемнің өзінде бұын ол 12 қалайым районлардың арасында сыйлы орынды тұтады. Солды да, Ноғай районы түзуге ем оны өрленуіне Номай үлісілерін кіргізгенлерге икон разылық. Мереке ол дайым да қуаныш. Біз республикадың мүлетлері түрлі тілдерді сөйлейміз. Ем сол тілдерді. Ата-бабалардың яны, қуаты, асылы. Разыман аталығыма, тау ерімнің бұлағына, түрлі мүлетлердің берк досылығына, табиаттың сен ярық сәулесі, халқыларының өмірлік сауғасы, Қарашай Шеркеш республикам менім. Бұл Сабантой байрамға деп ұзын елді қысқа етіп Қобан еріне Қырымнан, Башқыртастаннан, Аштарханнан, Дағыстаннан, Шешен Республикадан қонақлар, Бештаудың етегінде яшайтаған күмін оғайлар келген еділер. Поздравляем наш братский, чурский, ноғайский народ! Ақ юрегімізден бізім қардаш болған юғ еткен ноғай халқын құтылаймыз. Бұ мүлеттің аты бұрында даңқыланған, даңқыланады. Енді де көп еллар даңқыланайық. Сылы менің ноғайларым. Астырхан ноғайлардан сізде көп ісі салам айтамын. Бізге Қобан ел бек яқын юлық ел. Біздің бабаларымыз 16-шы өмірден, 18-шы өмірден бұяқта кетті Қобан ерден Астырхан еділ бойында яшамаға. Біз наяққа келгенде көңіміз ашылады. Біз келеміз туған елімізге, туған бабалардың юртымызға. Байрамға бағыслап, икон концерт программасы түзілген еді. Сау күн сахнаға ызылызынан бізім республикадың емкелген қонақлардың өнершілік коллективлері, ершілер, биушілер, елғанларға өз өнерлерін сауғаладылар. Федеральное агентство по делам национальной земли соглашение издало. Все соглашение угора, все акшада шарлатан. Он там местный властар, да прикольно, бригенды ёк толком, айзама сабанды волян, район, да, где без программа шкалит, субсидия, да. Федеральное агентство по делам национальной земли России, бізге алдымыза шықты, со сабанды етпеге зым берді. Қызын берді, ақшасында шығарды, соңында болғанда енесін. Ендісі районға келіп айтамыз, надай нарай бізді октябрді дейді, неқтан есіндер. Сонымен аңылаттық, соңында бізге, мұна сөйлі юбилейный год, соңын сөйлі бізге берген әудіп. Соңында сөйлі біз әттік, мұны мұнда әйтет әлімізді сөйлі. Ендісі нәзі дейдейм, нам бірінші кере әтілетір, енді көп әтті қосылық затлар бар. Ана икон тоя мен ашы икон, ну адам да бек ару көп келер, мен да бір 5000 адам бар мекен, мен да бір 5000-дан көп бе. Ашы 5000-дан 10000-дан деп, сонда біз ойланған ек сүйт болмаға керек деп. Ару ауылды ару, ауылдың адамларды ямағатты ару, негізінде ару, ян яқтан түрлі-түрлі нелерден келділер, Астраханнан келділер, Чечнядан келділер, сау осындар, Қырымнан келділер, ұзақ елді қысқа етіп, Алла разы болсын. Ставропольский крайдан, Ханғылыдан келділер, Қарамзайдан келділер. Ну, сөйтіп, мұны басқа дедерден көп, Алла разы болсын, келеділер. Енді нетіктелер бар. Бек ару, ярады ма, нетіктелер. Бөтенде бек ма, ярады. Балылар мұны, үсіп келетіран балылар ярады. Нетіктелер.
Бизим немизде ямаачылыклар менен миллет ямаачылык организацияларын саалайдын руководителдер нелер келгендер, алар ыраазы болсунлар. Өздөрүндө төрө кулуктар көп көтөрүлдү. Келип бизге поздравлять этип эртип эмнеге сүйтүп эттилер. Сонун байрам эттик. Байрам эттик ашын. Ана нелерим атларман да сонун эттилер эттик. Кешүү болду атларман, атларман кешүүлөрү неден кабандан да чыгып Елишипте де чыгып, аяга Краснодарский край, Ставропольский крайында сонякта яслар, атларымен, ноғай атларымен 100 километр жүрдүлөр. Бул эки күн ичинде ол бек ару деп сайылады. Тым шайып, нетип, нетилер. Сабантойдан толу хабарды биздин соңгу хабарлардан соң карама боласыз. Кыркыйык айының бірінде Ноғай районының мектеплері ескілерін аштылар. Еркін Шахар поселогының орта мектебінде бұл 3-1 класс ашылады. Кішкей балаларға, олардың оқытушыларына, ата-аналарына бұл икон байрам. Бізім районның мектеплерінде білімнің күні қалай белгіленгені ақында бізге районудың методистлері стел соғып хабарладылар. Бірінші 42 айында бәрі Ноғай муниципал оқу мектеплерінде яңғы оқу елына бағысланған байрамлар оздылар. Бұ байрамда қатнастылар районның басшысы, білімлендіру организациялардың басшылары, оқытушылар, педагогикалық әрекетлігінің ветеранлары, ата-аналар, ямағатшылығының елшілері қатнастылар. Олар оқушыларға білімді өрлендірмеге маслағат сөзлерін айттылар. Айтып озғым келеді. 2022 яңғы оқу елінде болаяқ яңғылықлар ақында. Сөйтіп әр дүйсенбі күн оқу мектеплерде Россия Федерациясының үкіметлік байрағын көтеруден, Россия Федерациясының гимн аңларын тыңлауынан басланаяқ. Ноғай муниципал районының мектеплеріне геральдика продукциясының Қарашай Шеркеш Республикадың білімлендіру әм-әлімі отаны құлықшылары еткерділер. 42 айында бәрі Ноғай муниципал оқу мектеплерінде яңғы оқу елына бағысланған байрамлар оздылар. Бұ байрамда қатнастылар районның басшысы, білімлендіру организацияның басшылары, оқытушылар, педагогикалық әрекетлігі ветеранлары, ата-аналар. Олар оқушыларға білімді өрлендірмеге маслағат сөздерін айттылар. Айтып озғым келеді, 2022 яңғы оқу елінде болаяқ яңғылықлар ақында. Сөйтіп әр дүйсенбі күн оқу мектеплерінде Россия Федерациясының үкіметлік байрағын көтеруін, Россия Федерациясының гимн аңларын тыңлауынан басланаяқтылар. Ноғай муниципал районының мектеплеріне геральдика продукциясын Қарашай Шеркеш білімлендіру әм-әлімі отаны құлықшылары еткерділер. Ноғай муниципал районының оқу меканнары яңы оқу елына толысыншы әзір болғанлар. Сөйлеп олса, рекламадың заманы. Впервые в СКФО. Международная выставка Минводы Агро с 14 по 16 сентября. Приглашаем всех аграриев Северного Кавказа. На одной площадке более 150 производителей и поставщиков. Десятки образцов сельхозтехники, агрохимия, ветпрепараты, корма. Выставочный центр Минводы Экспо. 14 и 16 сентября. Получите бесплатный билет на выставку на minvodyagro.rf. 12+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Просыпайтесь, ребята. Мы вас всех ждем. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого? Помочь нашему государству в трудное время. Пожалуйста, все вперед. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 000 рублей. Служба по контракту – твой выбор.
Знаете ли вы, что часть уплаченных налогов можно вернуть при помощи налоговых вычетов? Давайте разберемся с ними. Суть вычета заключается в том, что, применяя его, вы можете уменьшить сумму облагаемого дохода или вернуть часть ранее уплаченного налога. Вы можете воспользоваться вычетами, если получаете доходы, облагаемые НДФЛ по ставке 13%. Если вы нигде официально не работаете, то не сможете осуществить возврат налога. Имеются различные налоговые вычеты. Например, вы можете воспользоваться вычетами, если у вас на обеспечении находятся дети, вы оплачивали лечение, учебу, несли расходы по пенсионному обеспечению или занимались благотворительностью, приобрели жилье или земельный участок, занимались инвестициями. Подробную информацию о вычетах вы можете найти на сайте налог.ру в разделе «Физические лица». Для каждого вида вычета установлен свой размер. Например, если вы оплачиваете лечение, обучение или повышение квалификации, то в сумме такой социальный вычет может быть не более 120 тысяч рублей в год, а при покупке жилья размер вычета не более 2 миллионов рублей. Обратите внимание, что возврату подлежит не вся сумма расходов, а только сумма уплаченного налога. Например, если вы заплатили за лечение 10 тысяч рублей, то сумма возврата составит 13%, то есть 1300 рублей. Чтобы получить налоговый вычет, вы можете по окончании года представить в налоговый орган по месту жительства налоговую декларацию по форме 3 НДФЛ и копии документов, подтверждающих право на вычет. После принятия положительного решения о предоставлении вычета вам вернут переплату по НДФЛ из бюджета. Вы также можете получить некоторые вычеты, не дожидаясь окончания года. Для этого нужно обратиться в налоговый орган с заявлением, получить от него уведомление о праве на вычет и предоставить это уведомление своему работодателю. Получить налоговый вычет несложно. Обращайтесь, мы вам поможем. Черкестің туризм М-сервис колледжінде яңы іс ұсталықларды өстіру меканлары ашылғанлар. Мұнда яс адамлар қазан асуға емтәтлі зәпетлер етуге үйренеклер. Яңы іс алатлары бүгінгі заманға келісілі. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Биылғы яңы оқу елі туризм М-сервис колледжінің оқушыларына бек қуанышлы болды. Не десе мұнда, ұсталықларды өстіру үшін яңы мекатынлар ашылғанлар. В этом году в республике открывается... Биыл бізім республикада 6 яңы мастерской ашылыятыр. Ол бек манелізат. Ендігісі бұй яс адемлер өз ұсталықларын тағы бейік көтерілер деп сенеміз. Қызыл таспады кескенен соң қонақлар яңы меканлар мантаныстылар. Колледждің кең майданында түрлі аслар түзілгендер. Оларды студентлер өздері әзірлегендер. Яңы меканлар, яс ұсталар деген федералық программаман құрылғандар. Оқушылар бұл алатларды сынап алғандар. Олар мен қол өтпе бек еңіл дейділер оқушылар. Работаю, колледж позволяет взять свободное посещение. Мен өзім колледжде оқимын, сонымен біргесіне құлықта етемін. Бұл алатлар мен қолыма бек еңіл. Бұл яңы меканлар ем алатлар яс әдемлерге ұсталықларын өстірме амал береклер. Оқытушылар болса, студентлермен бірге яңы алатларда құлық өтпе үйренеклер. Фарида Сидахметова, Альбина Ламкова, Расул Бердиев, соң хабарлар. Биыл Келдіхан Мамашевна Керейтова мектепке бірінші кере кіргенде 55 жыл болады. 40 кейік айының бірі оның сымарлаған байрамы. Диссертация яз, институтқа балаларды оқытпа кел деп те шақырған еділер, дейді Келдіхан Мамашевна. Ама мен Бөтендібек оқытқанымның сәуделерін солық көргін келеді. Соның үшінді мектептен кетпедім. Этнопедагогика, айелде бұрынғы әдетлер мен тербиялау бас орынды тұтады. Келдіхан Мамашевна оны айелде қайтып тербиялағанлары ақында есіне алады. Икон айелде өскөміз, анамыз, атамыз. Оннан алдын мен өскөмен екі авайман, бір атайман.
атайым, ана бір атайымыз ерте өлді. Мына атайдың балалары болған жоқ. Екі афсын бірге яшағанлар, бек татым яшағанлар. Біреу қазан карлейтан еді бізге, біреу юқтығетан еді, қарайтан еді бізді, түйірмен тартатан еді, баста сүйетан еді. Анамыз да, атамыз да сауын құлықты еділер. Онан соң аши заманлары кетті, қартпан қартылар кеттілер. Абайларымыз да бек сүйетан, абайларымыз кеттілер. Екі абай, екі қызды, Зоя мен Любады бөліскенлер. Зоя бір абайдықы, Люба бір абайдық еді. Мен илайтаным, мен біреуді күде туман деп, мен илайтаным, аши абам не қолқа барады. Сөйтіп, сүйтанек татым болып, нетіп, анамыз тігіп үйреті тәне еді, тігіп үйреті, адемлерге де тігі тәне еді, кирпичні де, бухгалтерияда, орыслар болға тәне, орыс қысқаяқлы, әрділерін, бұрынларын дегенде бойап, біз ярата тәнек, олар перерифті бір яқа вариатырсалар центрге, біз қызлар шығып қарай тәнек, қарыш, қай ярасық, бізді сөйтік ярасық болақ, бізді айыкон болсақ деп сөйтік тәнек. Енді соларға менің анам киімлер тігетін еді. Мына бір нелер белбеулер көде, нелер салып, ярастырып, қайтып сүйіп киетін еділер. Мен де мағада тігетін еді соны. Оның соң где-то бір 7-ші класта анам айтты, аяқларым ауырды, менің сен машинкеге отыр, мен көкілеп бере берейім, сен тіге бер деп сөйтіп, аяқ машина еді. Сорма іші сөйтіп нететін еді. Где-то бір 7-ші класстан соң 8-ге барған заманда мен өзімге тіктім шыва форма, тұтқышыларды тіктім, қарады, ақты. Оны соң сіңлерімге тігетінім, Майяға тіккенімді білемін, Нүзіляға, Фатимаға выпускной шыва тіктім. Сөйтіп бір-бірімізбен бек айқасатанек үйде, етпеген еріне етіп, сөйтіп нететінек. Люба ярдам еткен бек анамызға, бек ярдам ететін еді. Аннамын екөлер бек связаны еді, аше бізден екөл еді. Не қазанға да ярдамласатан еді, көтірзатға да ярдам, сиырсаумаға да ярдамласатан еді. Бек құлықшы еді Люба. Сонда аше... Неттік, өстік, неттік, кете бердік оқымаға. Оқымаға кетектен алдын отыртып бізді ұзақ ерде оқыған, міне Майя Саратовты оқыған, Айтпаға, Фатима, Новочеркасықта, мен Пятигорса, көтерімізді ұзақ ерде оқығамыз. Кетектен алдын отыртып есімде, ортаға алып, анам бір яқты, атам бір яқты, айтатан елер анда барған еріңізде қайтып өзіңізді, нызамыңызды, ысылаңызды, ноғай екеніңізді біліңіз деп сөйтіп үйрететін еділер. Урокта да анда отырсаңыз, лекция дейділерім, со деп атам оқыған жоқты, лекция саулы язяқсын. Неге ол затларды білетті деп сорасаң, менен алдын Амит оқуды, Халит оқуды, Амит Завджикауды оқуды сөйлі, оны соңар Женекидзе болды. Көтерімізді әші ұзақта, соң үшін олар уже білетін еді, зат айтпай керегін кетектен алдын оқымаға. Әші сүйтіп неттік, сүйтіп айтқанларынан бір түскен жоқпыз. Кеуі кетектен алдын айтатан еді анам. Көтеріміз өді, шеретпен кеткеміз біреуіміз асықпай. Айтатан еді, міне маға айтқан затларын айтайым мен. Сен икона елге вариатырсын. Онда еркек балалар, сен ескосын қыз балаларды. Олар біразда болсын нетек порлар, қиқаңлақ порлар. Біреуін басынан түртіп, біреуін арқасына соғып деп, о затларды мен естіпейім. Ені 4 жасындағы бала, пешіңе кіріп кесе ұшып тұра қалып орын берексің деп сөйтіп. Сөйтіп үйреткен, бұғын деп өші де сыйлаймын. Ну, өкінші қоларда азы қалдылар. Сөйтіп айтқаннан шыққан жоқпын. Қайнанан еткен, етпеген еріне етексің, аузыңды тияқсын, сөз мытылмайтан, сөз үйректі яратан деп сөйтіп үйреткен. Емді сөйтіп яшағаман. Ей, мен білістен қайнанамда, қайнатамда разы болдылар бізді.
Экінші ұлары қызайлық заманда бізді айырып шығардылар, шығардылар. Айырып шығарған соң қайнатам біраз неткен бұр еді, несі біз көңілі бұзылған бұр еді. Атамға барып, атамға айтықан, атама сомаға айтады. Сау бол, келді қан. Мен сенен дәметкен жоқ, мен бек кері вазым. Сенен дәметкен жоқ пан, сен қайнатаң зат айтқан білесі мен. Она да егеншек маға ожағамыға құс болып қой, яқыту деп сүйтіп айты. Юрегім сыймайтан еді шымге деп сүйтіп сүйінді. Ені сүйтіп неткен. Аша менен мысал алатан еділер наларда. Келе танелер маға, анам ебере танелі май өкті болсын, Мария, біз майка дейтәнек сөйледі майка дейміз. Сыңлерім келіп, анам ебере танелі бар келді қанға ярдам етіңіз, балалар, баласы бар, үйде қолық көп, кілен еркек балалар деп сөйтіп, налар маға келіп, ярдам ласа танелер. Сөйтіп, бек, ну, басқа мүлетлерін ішінде тұрғамызда, анам бақырып күлемеңіз деп айтатан еді. Нанауғайларда зат болған со бақыр қышқыр деп айттырмаңыз деп сүйтіп тұратан ек. Бек қылықлы болып, бек есімізде атамыз, анамыз айтқан затылар. Сүйтіп яшадық, сүйтіп кеттік. Екі терегіміз бар еді, есіңде осы тұра қаралды да. Сон астында нетіп, стөл тізіп, сүйтіп бізді озғары танелер кейу ол. Сонда отырып, тенглерімізді жиіп, нетіп, сүйтіп бізді озғары танелер. Қабез районының Әлібердік ауылында Хутафлардың тұқымының елшілері елділар. Кең етіп байрамшылаған амаламада Қобан ноғайлардың, қабардылардың, абазалардың Хутафлары ортақшылық еттілер. Біріншіле елған қонақлар Кавказ қауғасында янларын берген ердеслерімізге сый беріп, естелікті йоқлап, гүлдер салдылар. Соң байрам кең майданда озып, түрлі мүлетлердің Хутафларын басларын бірге қосты. Біздің сөйлеуге игілік, яла. Со біздің әйеліміз Хутафлар жиылған бір-бірімен таныспаға, бір-бірін көрмеге, бір-бірін керек яшауды алдыда бір-біріне ярдам етіп, бір-біріне памат етіп яшанын. Соны үшін жиылысқамыз. Со мына елден елға әйеліміз бай болып, адем көп қосылып, со Алатала сауайда тару етсін соны айырымызге. Бұғын жиылғамыз біз бек икон игілікке. Сосы бұғын бізді шақырғанлар біне Әлібердіктілер. Ошым Красный Востоктан, Майкоптан, Кабардино-Балкариядан білеміз енді бір-бірлерімізді. Я Алла, сосы енді бұғынғы күннен баслап біз бір-бірімізден айырылмайыңыз. Тілеймен мен сізге бек игілік, ден саулық, дүния яшау игілік болсын, яла. Көттерімізге де мир болсын. Сау болыңыз сізде, бізді шақырғаныңызға. И жиылғамыз біз, бұл бек икон игілікке. Бек сүйінеміз бізді шақырғаныңызға. Балы қараушылар, сонымен бүлдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Мен де сізмен амалласамын, яқшылықпан қалыңыз. Алдыда күн ақылы ақында бүлдіру. Қырқ-қиық айының бесінде Қарашай Черкес Республикада күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында ямғыр себебі, кеше ауа 14 градус, күндіз 22. Ноғай районында күндіз ямғыр, кеше ауа 14 градус, күндіз 20-ға дейін.